ерлік елдікке мұра ұрпақ қауран. Бүгін жеңіске 75 жыл толды. Қастерлі мерекемен барша қазақстандықтарды ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев құттықтады. Бұл мерейді мереке әкелеріміз бен аталарымыздың өшпес ерлігін дәріптейді. Қанқұйлы соғыста қазақстандықтар батырлық пен жанқиярлықтың жарқын үлгісін көрсетті деп атап өтті мемлекет басшысы. Майданға аттанған 1 миллион 200 мың азаматымыздың жартысы елге оралған жоқ. Талғат Бегелдинов, Сергей Луганский, Леонид Беда, Әлия Молдағұлова, Мәншік Мәметова, Иван Павлов, Бауыржан Момышұлы, Сағадат Нұрмағанбетов, Мәлік Ғабдулин, Хиуаз Доспанова, Рақымжан Қошқарбаев және басқа даңқты батырларымыздың есімдері мәңгі есте сақталады. Соғыс жылдарында Қазақстанға көшірілген жүздеген өндірістік және өнеркәсіптік кәсіпорындарда мыңдаған отандасымыз еңбек етіп, ұлы жеңісті жақындатуға үлес қосты. Әрбір 10 оқтың 9-ы Қазақстанда өндірілген қорғасынан құйылды. Ауыл халқы жауынгерлерді азық-түлікпен қамтамасыз ету үшін аянбай тер төкті. Біз ержүрек аға буынның алдында мәңгі қарыздармыз. Олардың қайсарлығы мен төзімділігінің, табандылығы мен патриоттығының арқасында бейбіт заманда өмір сүріп, жарқын болашағымызға жол аштық. Биыл мереке күні өзгеше ахуалға тұспа-тұс келсе де, майдангерлеріміздің ешбірі елеусіз қалған жоқ. Ардагерлерімізге мықты денсаулық және бақ береке тілеймін. Елімізде әрдайым бейбітшілік пен тыныштық болсын. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Тоқаев. Мәңгілік алау, мәңгілік тағзым орны. Ұлы жеңістің 75 жылдығы жер-жерде осы мәңгілік оттан бастау алды. Лаулаған от алғаш рет 1967 жылы 8 мамырда Мәскеудегі Кремль қабырғасында бергісіз солдат қабірінде тұтанған еді. Отан үшін опат болғандарға жағылған шырақ іспетті. Өшпей жанып тұрғанына жарты ғасыр. Бейбіт өмір сыйлаған батыр бабалар ерлігінің ұрпақ жадында мәңгілік өшпесінің айғағы. Жетісу өңірінен соғысқа 120 мың адам аттанған, оның жартысына жоғы отан үшін опат болып майдан даласында қалды. 52 сарбаз ерліктің ерен үлгісін көрсетіп, кеңес одағы батыры атағын алды. Оның 11-і аңызға айналған 28 панфиловшы дивизиясының жауынгері. Өзгелері де жаумен жанқиярлықпен күресті. Жеңіспен оралысымен ел мен жерді өркендетуге үлес қосты. Уақытқа дауа жоқ. Тарихтың тірі шежірелерінің жыл санап қатарлары сирей берді. Бүгінде елге аман қайтқан жетісулық 60 мыңдай майдангердің 0,1% ғана қалды. Нақтысы 64. Тегіс ұлықталды. Бір қатарын амандық батал өзі құттықтады. Алғашқысы көзі тірісінде аңызға айналған паровоз апа. Сізді жеңістің 75 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын. Сіздердің азамат тарихында ерен ерліктеріңіз бүгінгі бейбіт өмірімізге, жарқын болашағымызға жол ашты. Сізге зор денсаулық, амандық және бақ береке тілеймін. Қасым Жомарт Тоқаев. Алтынай Есболатова 98-де. Ғасыр жасаса да санасы тұнық, өзі тын. Күтімін жасап отырған қыздары тегіс жоғары білімді. Жаңалықтарды естіп біліп отырады. Аракідік кітап оқытады. Облыс әкімі мұны жақсы біледі. Сондықтан батыр анаға ерліктің даңқы, елдіктің нарқы атты кітап сыйлады. Жинақ тарихи құнды. Жетісулық ардагерлердің өмірі мен ерлігі, еңбегі жазылған. Басты кейіпкерлерінің бірі Алтынай апаның өзі. Амандық Ғабасұлы ардагерге жылда келеді. Амандық болса, 100 жасында тағы келуге уәде берді. Сіз аман есен болыңыз, апа. Ауырмаңыз. Енді 2 жыл қалды, 100-ге жетейін. Сіздің бәріміздің тілегіміз сол. Жүзге жетіп, мен қайда болсам да келем. Жүзге келгенімізді тойлаймыз, біз бәріміз. Халық тойлайды, ел боп тойлаймыз бәріміз. Алтынай әжейдің тарихы бірнеше кітапқа арқау боларлық. Паровоз басқарған батылғыз талай тамық отынан өткен. Жау бомбасы болат жолды бүлдірсе де, ауыр составты жолда қалдырмай. Майданға оқтары азық-түлік жеткізіп отырған. Сонау Германиядан қайтқан. Паровоз жүргізген жалғыз әйелі заты. Ерекше құрметтеп, паровоз апа атандырған елбасы. Келгендерге қуанды, ақ батасын берді. Осы міндетің адал болсын, өзің денің сау болсын. Семьяларың бақытты болсын, әкем. Вот я вас пришел от имени президента поздравить с праздником. С
Михаил Баранов есімді ел тарихына құрметпен енгізілгендердің бірі. 96 жаста, десе де тың, өзі жүріп тұрады, көзден де құлақтан да қалмапты. Жадысы тіпті мұқты, соғысты бүгеш кезінен тіпті жыл ай күнімен әңгімелеп беруге әзір. Елдегі жағдайдан хабардар, әкімді де танып отыр. Келгеніне көңіл бөлгеніне ризашылығын білдірді. Әкім де аз кем сөйлесіп, көңілін жайландырды. Шынайы тілегін айтты. Биылғы мерейтойға байланысты өңірде көзітері 64 соғыс майдангеріне 1 миллион теңге қаржылай көмек бөлінді. Енді сол қаражатта игіліктеріңізге жұмсаңыздар. Осы атаулы датамен сіздерді шын жүректен құттықтаймын. Аман болыңыздар, мерекеде мерекеге жете берейік. Михаил Баранов соғысқа мұрты жаңа тебін деген 17 жасында аттанған. 796-шы атқыштар полкі құрамында 2-ші Украин майданында соғысқан. Қиян кескі шайқастарда ауыр жарақат алды. Соғыстан кейінгі жылдарда ауыл шаруашылығын қалпына келтіруге тер төкті. Жүзге келсе де ел тілеуін тілеп отырады. Бұл жолы да заман тыныштығын, ел іші береке бірлігін тіледі. Атап өтерлігі, жеңіс күнде бірде бір майдангер, тыл және еңбек ардагерлері елеусіз қалған жоқ. Лайықты құрмет қошеметке бөленді. Мадина Берқызы, Жаслан Шымкенже, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Ұлы жеңіс үшін жан алып жан берген батырлар ерлігі елге мақтан, ұрпаққа өнеге. Олар бізге бүгінгі бейбіт күнді сыйлаған үшін қандай құрметке болса да лайық. Қазыналы Қарасай ауданында жеңістің 75 жылдығына аман есен жеткен 7 майдангер тұрады. Айтулы мерекеге орай солардың бірі Жандосы ауылының тұрғыны қарт ардагер Шәріпбай Ұранбековті облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Мақатұлы арнайы үйіне келіп құттықтады. Қарттарды қадірлеу, ардагерлерді ардақтау кішілік пен кісіліктің көрінісі, тіпті өскелең ұрпақтың борыштарлығы тағы бар. Сол бір сұрапыл жылдары ел үшін кеудесін оққа төсеген Шәріпбай Ұранбеков сияқты ержүрек сарбаздар болмағанда бүгінгі мамыражай күнімізде болмас еді. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Ләззат Тұрлашып 96 жасқа келген қарт ардагерге сәлем бере барды. Майдангердің жасаған ерлігі ұрпақ жадында мәңгі жаңғыратынын айтты. Жеңістің 75 жылдығымен құттықтап сияпат толы қоржынын алдына қойды. Ел президенті мен аймақ басшысы Амандық Баталыптың ақ сәлемін жеткізді. Өскелең ұрпақ әрдайым өздеріңізге қарап бой түзейді. Сізге зор денсаулық, амандық және бақ береке тілеймін. Қасым Жомарт Тоқаев. Мінекей. Шәріпбай ақсақал қылқандай ғана 18 жасында майданға аттаныпты. Белорус шебінде артиллерист міндетін атқарған. Лаулаған от пен бораған оқтың ішінде жүріп 50 градус аяз бен бұралған аштықты да көрдік. Шайқас ешкімді аямады. Жарақатты алдық деп күрсінеді сұм соғысты еске алғанда. Алдымыздан дүниеміз шығып, атып, қолым жаралап кеттім да орынды. 8 ай жүрдім ғой соғыстың ішінде. Бүгінде балашаға немере шөбересінің ортасында мамыражай ғұмыр кешіп отырған Дария көңіл ақсақал осы күніне мыңда мың шүкіршілік етеді. Үнемі назардан тыс қалдырмайтын ел ағаларына да айтар алғысы шексіз. Ал жастар бейбіт заманды бағалап, білім үйреніп еңбек етсекен, ешқашан құлағымыз атылған оқ пен жылаған ананың даусын естімесекен дейді. Осылайша елге амандық, жұртқа тыныштық тілеген қарт майдангер, фашисті де жеңгенбіз. Аты жаман індетті де жеңіп, әлақ көптің көңілі орнығады деп жымияды. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Жеңіс күні адамзат баласы үшін аса қымбат, айрықша мереке. Еркін күліп, алаңсыз асыр салғанымыз кешегі баба ерлігінің арқасы. Мың тағзым сізге майдангер. Бейбіт күн сыйлаған сол батырлар қатары жыл санап сиреп барады. 75 жылдыққа жеткені 64, бірі Қаңтарбай Сәрсенбай. Ең ашысы сұм соғыс, ең тәттісі ұлы жеңіс. Жастығын ұрлаған сол сұрапылды Қаңтарбай атамыз осылай еске алады. Небәрі 18 жасында отан қорғауға аттаныпты. Майдан шебінде Шығыс Пруссияда болды. Польша Литвадан бастап 14 қаланы азат етуге қатысқан. Әйгілі Бауыржан Момышұлы басқарған 9-шы гвардияда автоматшылар бөлімшесінде жауға қарсы тұрды. Катушаны қорғауға жіберді ғой. Соны командирі болдым. Сімен ауыстырып тұрамыз. Жүз ойланып, мың толғанып, бірге жүрген достарым, жаңа соғыста қанды өлі киген достарым,
қыршын кетті. Не олар тұрмыс құрмады, не оқу бітіріп қызмет істемеді. Солардың арманы менің көкірегімді қайғы боп жатыр мәңгі. Сұм соғыстың азабы аз болмады. Майдангердің қос қолын жалмады, мүгедек етті. Елге оралып, қатарға қайта қосылды. 85-ine дейін ат үстінде жүрді. Еңбектен шеттемеді. Атамыз әлі де тың, тәубе деп отыр. 96-шы көктемі бұл. Мамырдың 10-ында 97-ге аяқ басады. Ендігі арманы елдің амандығы, тыныштығы. Ассалаумалейкум ата. Жеңіс күн мейрамы құтты болсын. Мал сізге сыйлық көйін. Тірісінде лайықты құрмет көрсеткенге не жетсін, қандай сый, қандай қошемет болсын, әр күні көрсетсек артық етпес. Ұлы жеңіс күнінде майдангерді облыс әкімінің орынбасары Серік Тұрдалиев құттықтап барды. Хал жағдайын сұрады. Ел президенті мен аймақ басшысы Амандық Баталовтың құттықтау хатын табыстады. Ал ұлықтай барған ұрпағына қарт майдангеріміз ақ батасын берді. Камшат Мұхамеджан, Нұржан Мұқанов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Қарт майдангерлерге құрмет, ұрпақ парызы. Жеңістің 75 жылдығына орай облыс әкімінің орынбасары Жеңіс Тұяқов соғыс ардагері Николай Кононенконы құттықтады. Ұлы жеңіске қол жеткізіп, бейбіт күн сыйлаған үшін алғыс айтып, сый құрмет көрсетті. Ұлы Отан соғысының ардагері Николай Кононенко ғасыр жасаған санаулы ардагердің бірі. Алдымен өңір басшысының орынбасары қарт майдангерге сый-сияпатын беріп, президенттің құттықтау хатын табыстады. Желаю вам бодрости духа, здоровья, благополучия. Барлықтарыңызға алғысым шексіз. Бізді ұмытпай келіп құттықтап жатқандарға рахметімді айтамын. Отанымыз аман, аспанымыз ашық болсын. Жұмыстарыңыз табысты, ал үйлеріңізде тек бақ пен береке болсын. Николай Кононенко 1925 жылы бұрынғы Андреевка ауданына қарасты Лепсинск ауылының қарапайым отбасында туған, 7 жылдық мектепте білім алған. Кейін Сархан ауданы Веселой ауылында қара жұмысшы болып жұмыс істепті. Свердловскідегі танк училищесінде оқуда жүріп, кеңес әскерінің қатарына шақыртылған. Танк бригадасында зеңбірек командир ретінде Украина, Румыния, Венгрия, Молдова, Чехословакия және Австрияны азат етуге қатысады. Будапештті азат ету кезінде иығымнан қатты жарақат алдым. Алтайдан аса әскери госпитальде емделдім. Сол жерде жаттым. Ұлы жеңіс күнін қарсы алдым. Соғыс ардагері елге оралғаннан кейін құрылыс бригадасына бригадир болады. Елге деген қалтқысыз еңбегі үшін Қазақстанның құрметті құрылысшысы атағы берілген. Николай Кононенко қазір 4 баласынан 12 немеремен шөбере сүйіп отыр. Рахат Рахымжанов, Ғабит Қабдрахманов, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бейбіт күнді сыйлаған Ұлы Отан соғысы ардагерлері күн сайын азайып барады. Десе де жеңістің 75-ші көктемін қарсы алған өңірде 64 ардагер бар. Бірі Николай Богданов. Отан үшін отқа түскен майдангер. Мәңгілік алау басына келіп, жеңісті күнді еске алды. Нас не забывали. Знаете ли, это очень большая честь. Бізді ұмытпайды, бұл біз үшін үлкен мәртебе. Майданда қосқан үлесім орасан болмаса да, елді жерді қорғауға тырыстым. Дегенмен жеңіс біздікі болды. Жеңіс күні қарсаңында соғыс ардагерлерін құттықтауға облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов арнайы барды. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев пен облыс басшысы Амандық Ғаббасұлының құттықтау хатын табыстады. Майдангермен әңгіме дүкен құрып, сұрапыл соғыс естеліктерін тыңдады. Ардагерге ақжарма лебізін білдірді. В этот праздничный день желаю вам крепкого здоровья, долголетия, бодрости духа, заботы родных и близких.
Николай Богданов 17 жасында майданға өз еркімен аттанған. Алғашында жас сарбаз Ачинскідегі миномет ротасы сапында оқу жаттығудан өтеді. Кейін 3-ші Белоруссия майданында соғысып, Минскіні азат етуге қатысқан. Бүгінде 2 ғасыр куәгері 94 жаста, Алтай өлкесінде туғанымен 74 жылдан бері Талдықорған қаласында тұрады. 2 баласынан 3 немере, 3 шөбересі бар. Жары өмірден озған, ал балалары жырақта, Ресей жерінде. Десе де ардагердің Қазақстаннан кеткісі жоқ. Это вторая родина моя. Қазақстан менің екінші отаным. Себебі мен мұнда 46 жылдан бері Талдықорғанда тұрамын. Ешқайда кетпедім. Кетпеймін де. Қазақстан халқы бауырмал. Қиын кезде бір-біріне қолдау білдіреді. Сұрапыл майданда Николай Богданов ауыр жарақатталған. Дегенмен ел үшін егескен ер елге аман оралды. Ал кеудесіндегі мына бірінші дәрежелі отан соғысы, ерен еңбегі үшін төсбелгілері сол майдандағы ерлік үшін берілген. Меруерт Қыдырбайқызы, Ержан Дүйсенов, Жетісу телеарнасы. Адамзат тарихындағы қанды қырғынның аяқталғанына 75 жыл. Осы жолда мыңдаған отандасымыз өз басын қауіп қатерге тікті. Ұрпағының келешегі үшін соғысты. Олардың қатарында Төлеубай Шектібаев та бар. Ассалаумағалейкум, ата. Мейрамдарыңыз құтты болсын. Төлеубай Шектібаев 95 жаста. Ширақ қимылы жастарға айтар ақылы жан жатыратады. Сұм соғыс басталғанда Төлеубай ата 13 жаста болыпты. Сол уақыттан бастап соғысқа кеткен екі ағасының орнын жоқтатпау үшін еңбекке араласады. Мал бағып соқа жүргізген. Артынша өзі де 15 жасында соғысқа аттанады. Соғыста ең қиыны қарын ашқан емес, ең қиыны ұйқы. Қайдағы ұйқы? Отыратын жерің жоқ. Саз, су, кейде қар, қайда жаңбыр, кейде ыстық, кейде суық. Ұйықтай алмайсың. Майдангер 83-ші атқыштар дивизиясы құрамында болады. Шығыс шекараны, Амур маңайын, Харбин қаласын азат етуге араласады. Соғыстан туған жеріне 1946 жылы оралып, өз ауылында мал дәрігері, есепші, экономист сонымен бірге совхоз директоры болып жұмыс істейді. Өмірде әкем мен шешем ойлаймын өте бақытты адамдар деп. Өйткені олардың 7 баласы бар, 12 немересі бар, 8 шөбересі бар. Мерекеге орай қарт жауынгерді құттықтауға облыстық мәслихат хатшысы Сұлтан Дүйсенбінов арнайы келді. Ардагерге мықты денсаулық тіледі. Жеңістің 75 жылдығына арналған ескерткіш кітабын сыйлап мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың алғыс хатын табыстады. Сіз жеңістің 75 жылдығымен шын жүректен құттықтаймын дейді. Рахмет. Сіздердің адамзат тарихында ерен ерліктеріңіз бүгінгі бейбіт өмірімізге, жарқын болашағымызға жол ашты. Бұл ешқашан ұмытылмайды деп жазыпты. Төлеубай Шектібаев ерен ерлігімен лайықты марапатталды. Ол бірінші дәрежелі Ұлы Отан соғысының орденімен ерлік үшін тағы да басқа мерейтойлық медальдардың иегері. Бейнетті еңбектің зейнетін көрген ақсақалдың бар тілегі жұрттың амандығы. Медет Жұмабай, Қайрат Қазтұрған, Жетісу телеарнасы. Ұлы жеңістің 75 жылдығына орай Алматы облысының әкімдігі челлендж жариялаған болатын. Бұл бастаманы жетісу ұлдар қызу қолдады. Облыс тұрғындары түрлі құттықтауларын жеткізіп, соғыс ардагерлері жайлы естеліктерін айтты. Соғыс пен жеңіс тақырыбында өлеңдер оқып, ән шырқады. Жеңіс сарбаздары соғыс майдангерлері мен тыл еңбеккерлеріне арналған науқанға жеке азаматтармен қатар ұжымдар да белсенділік танытты. Облыстың әр түкпірінен бейне жазбалар жолданды. Жеңісіне 60 жыл, 65 жыл, 70 жыл. Жеңіс күніне арналған челленджге қатысушылардың ең үлкені тыл еңбеккері. 90 жастағы талдықорғандық Чарапия. Мынау ең кішкентай қатысушылар. 3 жастағы Сабина Данахунова мен Айсима Айтқали есімді қыздар еңбекші Қазақ ауданынан. Мамада,
Жалпы әлеуметтік желіде алпыс өлең оқылып, сегіз құттықтау айтылып, тоғыз ән орындалған. Ал Отан соғысы ардагерлерінің ерлігі туралы бес естелік жарияланған. Жалпы жеңіс челленджіне қатысуға 20 адам ынта білдіріпті. Бұлардың барлығы облыс әкімінің баспасөз қызметінің инстаграмдағы парақшасына бүгінге дейін айта кетей, облыстық ішкі саясат басқармасы соғыс ардагерлерін ерекше облыс орталығы сонымен қатар Сүйінбай атындағы облыстық филармония мен Талдықорған әуендер фольклорлық этнографиялық ансамблі онлайн концерт қойды. Осылайша олар бұл күннің қастерлі әрі қасиетті екенін дүйім жұрттың есіне салды. Кейбір жағдайға байланысты алтынды атап өтілмесе де кешегі жауынгерлердің ерлігі ұмытылмады. Елдана Серікбайқызы, жетісу телеарнасы, Талдықорған. Батыр аталар ұрпағы бұл ескерткішке жылда келеді, бірақ биылғы келіс өзгеше. Өзгеше әсер, өзгеше толқыныс. Араға 75 жыл салып, хабарсыз кеткен мәді ата туралы мәлімет табулары онымен тірі қауышқандай күйге түсірді. Кішкене ауыл кішігірім ескерткіш, тізім үлкен. Көппірліктен соғысқа 250-дей азамат аттаныпты. Үшеуі бір үйден. Мәді Осан Омар Ембергеніптер. Әкелері ерте өліпті. Аналары Балтай Шөптеміз қызы сырқат екен. Енді үш жылдан айырылам ба деп аңырапты. Мойнына көгеннің бұршағын салып, Алладан үшеуінен топырақ бұйыруын тілепті. Құдайдың құдіреті қайғыдан құса жүрегі ұлдары кетпей тоқтапты. Топырақ салып ертеңінде соғысқа осы сарестінен аттанады. Содан мұна көпірлік катер арқылы Бөрілтөбе ауданының соғысқа аттанады. Үш солдат, үш тағдыр. Соғыста бауырды бөлмеу деген ұғым жоқ. Омар Ембергенұлы Сталинград майданына алынады. 1942 жылы желтоқсанда солтүстік Кавказдағы немістер тылына шабуыл барысында жараланып елге қайтады. Колхоз басқарады, еңбек қызылту орденімен марапатталады. Ал Осан Ембергенұлы мергендер даярлайтын курстан өтеді. Бірінші Украин майданында 5-ші гвардиялық кавалеристік қызылту орденді таман полкіне пулеметші болып қабылданады. Бірнеше елдегі бірнеше шайқаста ерлік жасайды. Бір ғана Майсын қаласы маңында болған ұрыста жаудың отты нүктесін жауып, фашистің 11 солдаты мен офицерінің көзін жояды. Кеңес эскадронына жол ашады. Қызыл жұлдыз бірінші дәрежелі отан соғысы, екінші үшінші дәрежелі даңқ ордендерінің егері. Кеңестік саясаттың ішкесебімен лайықты бола тұра кеңес одағының батыры атағы бұйырмаған көп қазақтың бірі. 1945 жылы жеңіспен елге оралады. Ал Мәді Ембергенұлы обаста Сталинград майданына жөнелтіледі. Артынша ауылға хабарсыз кетті санатымен қара қағаз келіпті. Кейінгі мына техника жетілген заманда интернет арқылы қарындасым тауып отыр. Омар Райхан мұғалім болып жасайды. Ең бірінші Осан ата туралы деректер тапқан негізі. Секретінің архивтерін кейіннен Россия ашылған ғой. Ал енді Мәді атамыз туралы таяуда ғана тауып алды. Ыржеп қалаш үшін болған шайқасқа қатысқан екен. Жеті рет ұрысқа қатысқанын білдік. 42-ші атқыштар дивизиясы Мәншүк Мәметовада болған. Сол қатарлас соғысқан екен енді. Таңқты тұлғалармен.
Мәді ата туралы мәліметтер Ресейдің «Подвиг народа», «Память народа» электронды архив сайттарынан табылыпты. Ржев Вязма шебінде шейіт болыпты. Бұл тарихшылар Ржевская месорубка өлім аңғары атаған қан төгіс. 17 айға созылған, 1 миллионнан аса кеңес әскері қырылған. Өкінішке қарай Ржев шайқасында қолбасшы Жуковтың қателіктері үшін ақтаңдақ көп болып, аса құпия санатына кіреді. Мыңдаған тұлғалар мәлімет жоқтығынан хабарсыз танылды. Атамыз да жауды Сталинградқа жібермеу үшін ұйымдастырылған Марс операциясында ерлікпен қаза тауыпты. Әкемнің аты Аташ, 72 жасқа дейін өмір сүрді. Осан атамнен, Омар атамнен, бейтіне кегенде армандайтын, әкемнің бейті қай жерде кен, бір топырақ тастап, Құран оқытсам екен деп арманда кетті. Осы жақсы қабарды, есту бұйырмады, өкінішті. Ештенге шақсы, ұрпақтары тәубе айтысып жатыр. Осан Омар аталарының басына барып, Құран оқытты, бір ұз топырақ алды. Әлемді әбігерге салған індет жойылса, батыр қалар Жевке бармақ, бауырластар зиратына топырақ салмақ, Құран оқымақ. Гүлжанат Мақұлжанова, Абзал Нөсіпіп, Жетісу телеарнасы. Бұл мереке елдікке өң қосып, ерлікке тағзым ететін айтулы мереке. Ұлы жеңіске 75 жыл. Егер ел ішіне індет тарап, карантиндік жағдай жарияланбағанда, қауым боп қаумалаған салтанатты жиынның шымылдығы түріліп, ұлан асыр той болар еді. Десе де, ардагерлерге құрмет көрсетуді талғарлық ел ағалары естен шығармады. Қатар сиреген қарттардың үйіне барып қал сұрады, мерекесімен құттықтады. Ел президенті Қасым Жомарт Кемелұлы мен аймақ басшысы Амандық Баталовтың алғыс сәлемін жеткізді. Бұл Талғар қаласы Нұртазин көшесі нөмірі 19-шы көпқабатты тұрғын үй. Мұнда Ұлы Отан соғысы ардагері Жұмабек Сапаров ақсақал тұрады. Екібасы Сиғатұлы мерекелік қоржынын арқалай келген аудан әкімі Жолан Омаров қарияның көңілін тағы бір мәрте марқайтып тастады. Батырлардың ерлігі қандай құрметке болса да лайық. Өзгесін айтпағанда ұлы жеңістің 75 жылдық мерейтойына орай майдангерлерге ұсынылған 1 миллион теңге сыйақы да осы мерекелік тартуымен бірге келді. Ол ғана емес, президенттің арнайы құттықтау хаты мен аймақ басшысының алғыс хаты да табыс етілді. Өскелең ұрпақ әрдайым өздеріңізге қарап бой түзейді. Дұрыс. Сізге зор денсаулық, амандық пен бақ береке тілеймін. Қасым Жомарт Кемелұлы Тоғайыптан осы қабыл алыңыз. Бұдан бөлек біздің өңір басшысы Амандық Абасұлында осындай сізге құттықтауы бар. Қарт майдангер 1925 жылы солтүстік Қазақстан облысында дүниеге келген. 1943 жылы елден саптастарымен бірге Орлов Курск шайқасына аттанады. Бастапында жаяу әскер, кейін 13-ші десант гвардиясы құрамында пулеметші болып соғысады. 153 рет әуе шабуылында болып, 3 мәрте ауыр жараланыпты. Міне бүгін тағдырдың жазуымен Дін Аман 95 жасқа толып, ұлы жеңістің 75 жылдығына куә болып отыр. Әлі тың, аузынан әзілі түспеген қарт батыр заманға тыныштық, елге амандық тілейді. Талғар деген жер өзі Алла Тағала ерекше жаратқан. Бұның табиғаты, мұның суы, мұның халқы осы тұрған. Әр уақытта өркендерің өссін. Мына мені ардагер ретінде келіп бүгін си сияпат көрсеттеріңге мың бір рахмет, мың бір рахмет. Міне бұл маған ұмытылмайтын. Менің жасыма келіңдер 95-ке, сонан кейін ар жағына мен өзіміз звандайым сендерге. Қалайсыңдар? Көкірегі ерлігімен алған медалға, айналасы құрметпен қошаметке толған талғарлық ардагерлердің тағы бірі Иван Дмитриевич. 95 жастағы ақсақал осы Талғар қаласының тумасы екенін мақтанышпен айтады. 1942 жылы майданға шақыртылып, жеңіс туы желбірегенше алдыңғы шептен қайтпаған. Балтық жағалауы елдері мен Беларусь даласындағы сол бір сүркейлі жылдарды үнемі күйзеле еске алып отырады. Ал бүгінгі бейбіт заманның бесігі тек тыныштықта тербеліп, соғыс ешқашан болмас екен дейді. Я пожелаю всему народу Казахстана хорошего, крепкого здоровья и благополучия. Мирного неба. Мирного неба. Мирного неба. Жеңіс құрбандықсыз болған ба? Ұлы Отан соғысына Талғар топырағынан 15 мыңнан аса жас сарбаз аттанып, небәрі оның 2 мыңнан астамы ғана елге аман оралған. Қалғандары майдан даласында мерт болыпты. Ал бүгінде аудан бойынша көзі тірі тек 10 майдангер ғана қалды. Жеңіс күні аудан әкімі олардың бірде-бірін назардан тыс қалдырған жоқ. Барлығын тегіс аралап, мерекелерімен құттықтап шықты.
Курманжан Касымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Елімізде пандемия жарелаған уақыттан бастап текелдегі шапағат арнаулы әлеуметтік қызмет көрсету орталығы. Яғни қарттар үйіне кіріп шығуға шектеу қойылған. Тіпті қариялар туыстарын көруге рұқсат жоқ. Сондай ақ қызмет алушылар бір орынға жиналмайды. Әр қария өз бөлмелерінде шоғырланады. Десе де орталық қызметкерлері биыл ұлы жеңіс күнін қалдырмады. Жылдағы дәстүрге сай ұлық мерейтойды бар сән салтанатымен тойламаса да мерекеге орай ерекше форматта концерт ұйымдастырды. Қарттар үйі тұрғындары ұлы жеңіс күнін осылайша қашықтан тойлады. Бұрынғыдай сән салтанатымен ән салып, қосыла би билемеді. Әрқайсысы бөлмелерін терезесін ашып, балконға шығып, мерекені ерекше көңіл күймен өткізді. Қарттар үйіндегі қариялар мерекелік шараны қашықтан тамашаласа, ал тыл еңбеккерлері ғимарат маңында, яғни сахнаға жақын алаңда мерекелік шараны жақын тамашалауға мүмкіндік алды. Оның өзінде ара қашықтықта санитарлық талаптар сақтады. Жалпы аталған мекемеде 42 тыл ардагері бар. Солардың бірі Тұрған Байдосов. 87 жастағы ақсақал соғыс кезінде бір үзім нан табылса да шүкіршілік еттік дейді. Бұрын соғыс кезінде осы қашықтықта зар болдық халықтар. Қазір Құдай атауға соғыстың 75 жылдығы болды. Міне қазір мерней күні осы қашыда, данға да барлық елдің қолы жетіп, берекет бірлікке жақсы тұрмысқа кенелді. Төтенше жағдайға орай биылғы жеңіс күні ерекше өтті. Орталық ұжымы санитарлық талаптарды сақтай отырып, ұлы мерекеде қызмет алушылардың көңілін көтерді. Мерекелік концерт қойып, көңілдерін серпілтті. Жалпы елімізде тәж вирусы тараған уақыттан бері текелдегі қарттар үйі карантин режимінде. Мұнда ешкім кіріп шыға алмайды. Тіпті ардагерлер туыстарын көруге рұқсат жоқ. Әр тұрғынның саулығы аса маңызды. Сондықтан мекеме жауаптылары қатердің алдын алу мақсатында залалсыздандыру жұмыстарын күшейткен. Мекемемізде осындай форматта бірінші рет жалпы осындай іс-шара өткізіліп отыр. Ол іс-шарамызға жаңағы мекемеміздің тұрғындары жалпы ризашылықтарын білдіріп, жақсы көңіл күймен қарсы алды. Елдана Серікбайқызы, Мади Байбосынов, Жетісу телеарнасы, Текеліден.